Так, бәріңе сәлем, достар! Сендермен бірге бұл мен, Бека. Достар, в общем, жігіттер, қалайсыңдар? Жігіттер, мына жақтан мынандай бір эмоция шыққан екен. Короче, қазір көрсетіп кетейін. Міне, осындай эмоция шыққан екен. Біз, короче, бүгін осыны до конца түсіретін боламыз және де сен мен подписчиктерім арасынан екі адам таңдап, осыны алып беретін боламын. В общем, жігіттер, мына жерде мен екеуін бүйтіп ашып қойғанмын. Мен видео түсіріп жатырмын деп ойласам, оказывается, видео түсірілмей жатыр екен ғой. Мен мына жақта тырысып, бүйтіп эмоциямды көрсетіп жатсам, в общем, видео түсірілмей қалған екен. Давайте, жігіттер, осы видеоға барынша актив көрсетіп, 50 лайк жинап тастасаңдар, достар, мен сендерге екі адамға алып беретін боламын. В общем, короче, так, міне, осындай эмоция көріп алдыңдар ғой да. Қазір біз осыны түсіретін боламыз, жігіттер. В общем, барынша лайк басып, поддержка беріп кетсеңдер, жігіттер. Так, енді, так, мынаны осы 39 алмазға айналдырайық. Так, давай, рано түсе қойшы осыдан, по братски десем, түспейді ғой. Е, мен мына коряк не істеймін? Так, екінші мәрте айналдырып қараймыз да. Мә, ассалаумағалейкум, түспейді ғой, жігіттер. Барып енді қайтадан алмаз салып келу керек екен маған. Давайте, кеттім. Ал мен, ал, достар, біз мына жерден болсақ, короче, 500 алмаз салып келдік енді. Ё-моё, түсе қойшы осы 500 алмаздан. Түсіп кетсе де, кюбоның бір не схемасы бар еді, осылай 10 рет, бірақ 11 рет айналдыра салайық. Бопты, 11 рет айналдырады да, барады да, ашып қалады да, одан түсіп кете салады. Ал бізде түспейді ғой. Е, мен мынаны не істеймін, жігіттер, айтыңдаршы? Так, 119. Ё-моё, тұратын, түсе қойшы, блин. Мен мына сумкама не мынау өзі? Ё-моё, так, мына екеуі ғана қалды. Давайте, жігіттер, енді барынша түсіріп тастауымыз керекпіз, себебі бізге бұл эмоция өте қатты қажет, достар. Так, жігіттер, міне, біз енді 500 алмаз қайтадан салдық. Әрең салынды ғой, жігіттер. Менің атымды сұрады, Каспиім, барлығын сұрады ғой. Былай андай номерлерім бар емес па, соның бәрін сұрап шықты ғой. Мен Адел, короче, міне, осындай эмоция қазір түсіретін боламыз. Дайрадан бірінші попыткадан түсіп кете қойшы, пожалуйста, пожалуйста. Так, мә, осыдан түспесе, 699. Осыдан түспесе, тағы да салып келу керек екен, родной. Неге, бля? Ё-моё, қазір ұратын жер таппай жатырмын ше. Так, мына скрин жасап бақа салайық, қазір бізге бұл керек болады. Короче, барып тағы да алмаз салып келейік біз. Кеттік. Ал, так, достар, енді мен мына жерде 310 алмаз салдым. Енді 676 алмазымыз бар. Енді осы жете қоятын шығар да. Так, сөйтсем, жетпейді ғой. Жоқ, неге? Ё-моё, бір скидка скидка деген жоқ па екен, а? Барып, қайтадан барып алмаз салып келейін, достар. Күте тұрыңдар мені пока. Все, жігіттер, енді қайтадан енді 100 алмаз салып келдім. Окейді басамыз да, мына жерден тоже окейді басамыз. Енді 776 алмазымыз бар. Енді осыны 699-ға айналдыра салайық қазір. Давайте, достар, если осы қазір түсіп кетсе, сендер лайктарын басып, арнаға тіркеліп кетесіңдер, короче, иә ма? Келістік қой да? Все, кеттік, айналдырып көрейік, жігіттер, осы. Так, давай, енді осы түсе қойшы, родной, по братски бар емес пе, иә? Если, жігіттер, осыларды да бүйтіп айналдыратын боламын келесі видеоларда, так что арнаға тіркеліп, лайктарын басып қойыңдар. Бұл, так, бұл бізге керек емес, по идее да, керек емес. Мынау тоже, осы эмоцияны негізі алу керек еді, маған ұнап қалды. Мынаны алдым тоже. Мына жерден тоже мына нелерді алу керек еді, жетінші уровеньға көтеріп тастау керек, жігіттер. Так, енді айналдырамыз және де, ой, ё-моё, түсті, достар! Поздравляем деп түсті. Ё-моё, әрең дегенде түсіріп алдым ғой мен бұны. Надо. Все, жігіттер, енді түсті ғой. Давайте, лайктарын басып кетіңдер. Енді айттық қой, жаңылды да. Так, күте тұрыңдаршы, мен мына так, складтан, так, эмоция. А, ол мынандай ма? Ема, кайф қой мынау эмоция дегенде. Так, мына жерден кіріп қарайықшы, қалай екен. Так, давай, родной. Еба, прям, ух ты, чё за, чё за, чё за, чё за бэйби болып келді ғой, жігіттер да. Так, осымен, достар, біздің видеомыз аяқталды. Видеоны лайктарын басып, арнаға тіркеліп, в общем, барынша поддержка көрсетіп кетіңдер. Мен екі адамға түсіріп беретін боламын. И айтпақшы, жігіттер, короче ше, мен мына жерден бірдеңе алған болатынмын. Так, қай жақтан көретін еді оны? Вроде мына эволюциядан көрмейтін бе еді? Так, так, ака дракон жетіге качать етіп тастау керек екен соған. Андай, жетпейді екен әлі, менде 59 ақ штук бар екен. В общем, жігіттер, осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеоны лайктарын басып, арнаға тіркеліп кетіңдер. В общем, давайте.